Майнкрафт, бірақ мен уақыт өткен сайын аспанға секіретін боламын. Ән, достар, көріп тұрғансыңдар, аспаннан келеміз де, бол шеті өліп қалатын боламыз. Видео сендерге ұнайды деген үміттемін, достар, себебі мына видеода мен деген қаншама нервім кеткен болатын, достар, и біз және де қанша мәрте өлген болатын, достар, себебі өте биікке секіріп кете беретін болды. Видео бастамастан бұрын сразу лайктарын басыңдар, достар, ал біз видеомызға кеттік. Ал енді өздерің көргендей, маған енді барынша абайлап секіру керек болады, достар. Бәріңе сәлем, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Айшуақ. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер, достар. Бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз, достар. Маған деген қазір енді выживать етіп бастап кету керек. Маған деген секірген сайын прыжогым өсе береді. Қазір қандай деңгейдемін, достар? Ойбай, достар, мынаны қараңдар. Прыжогым кәдімгідей былайынан бір секіргенде кәдімгідей осылайынан түсіп жатырмын. Маған қазір енді нечаянно секіріп қалсам, менің деген хпым кетіп өліп қалатын боламын, достар. Так что маған өлмей барынша тырысу керек. Бүгін бізде, как обычно, выживание, достар. Так, давайте мынаның бәрін сындырып, тез тез алып алайық. Выживать ету бастау керек бізде, өйткені уақыт өткен сайын менде деген прыжогым өзімен өзі көтеріле беретін болады, достар. Мен деген жаман әдетім бар, андай прыжок баса беремін, пробел, достар, секіріп секіріп тез жүгіргенге. Сол кезде қазір деген нечаянно басып қалсам, вообще аспанға ұшып кетейін деп тұрмын ғой мен, достар. Сендер сразу лайктарын басыңдар, арнамызға тіркеліп, давайте каналға тез тез 100 000 подписчик жеткізіп кетейік, достар. Мен екінші каналыма және де мен основной каналыма тіркеліп, 300 мыңға жеткізіп кетейік. Ол жерде де видеолар шығып жатыр. В общем, достар, бүкіл жерге тіркеліп кетсеңдер: Инстаграм, Ютуб канал, Тик Токқа шейін бар ғой менде даже, достар. Білмейтін болсаңдар, менде даже Тик Ток бар. Ух, еба, мынау ағаш құтқарып қалды. Мықты, мықты, достар. Давайте мынаның бәрін тез тез алып алайық, достар. Кеше, айтпақшы, өткенде менде каналымда GTA-дан видео шыққан болатын, достар. Ол видео что то сендерге ұнамаған сияқты. Давайте бәрін көріп кетіңдер. Ей, не ол? Давайте бәрін GTA-ны көріп кетіңдер. Бізде деген ол видеода қызық негізі, достар. Так что бәрін көріп кетсеңдерші, болмайды ғой олай. Так, давайте бізге верстак істеп алайық тез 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 тез. Енді бізге выживать ететін заттарды полностью дайындау керек. Маған, по идее, топор керек емес, маған кирка болса. Ох, ема, шошып кеттім ғой, достар, түсінбей қалдым. А менде хп кетпей ма? По идее, хп кету керек сияқты еді, достар. Че то хп кетпейтін сияқты ғой. Так, кетті ал. Бірақ сонда да, достар, аспанға секіріп кеткен сайын өзімен өзі секіріп кетеді, қараңдаршы, достар. Ема, а жоқ, хп кетеді екен, достар, хп кетеді екен. Абайлау керек. Мынау неменеге жүрген сайын секіріле береді, достар? Мен соны түсінбедім. Так, маған кирканы алып алып, қайға бару керек, білесіңдер ма, достар? Ой, е мое, мен пробелді баспасам да, қараңдар, секіріліп жатыр. Ух, ема, хпларым кетіп жатыр менің от души. Мына блоктарға міну үшін мынау кәдімгідей секіреді, достар. Қараңдаршы, өзімен өзі тақалып секіріп жатыр мында, достар. Мына қиын ғой мынандай выживать ету, достар. Өлдім мен, базар жоқ, просто базар жоқ, достар, просто. Так, бағанағы жерге барайын, заттарымды алып алайын мен, достар, өйткені ол заттар маған керек. Басқа тағы да ағаш шауып отыруға вообще дым желание жоқ. Так, ол жерлер бізде, достар, осы жерлерде қалды. Ол бар ғой, примерно бір талдың үстінде қалды ол заттарым менің. Так, кететін болды ау, тағы да тағы өлемін ау деймін мен қазір ше, примерно, достар. Так что былайынан түсіп, жерге қарай түсе салайын. Неменеге мынау секіріп кете береді қайта қайта, достар? Мен пробел басып жатқан жоқпын, қараңдаршы, өзі секіріп кетеді. Бір блокқа міну міну мінгісі келсе болды, секіре береді қайта қайта, достар. Қазір мына жақтан тағы секіреді, қараңдар. Айттым ғой, білдім ғой өйткені мен. Так, заттарыма жеттім. Так, өліп қалма, өліп қалма, өліп қалма. Ей, мынау неменеге секіре береді, жынды ма? Так, давай абайлап түсеміз. Так, хопа. Так, мынаны, хопа, алып аламыз и мынаны да алып аламыз. Все, достар, заттарымды да қайтадан алып алдым. Мына қараңдар, мына блокқа келген сайын өзі секіреді екен мынау деген. Маған барынша суға түсуге прицеливаться ету керек болып тұр ғой мына жерде, достар. Опа, все. Так, суға түстік, бәрі нормально пока что болады. Так, мына жаққа да, хопа, достар, все, мына жақтан да суға түстік. Так, енді маған деген, достар, кирка істеп алып, каменный заттар істеп, железоға көшу керек. Мынау секіріп кететін, ұмытып кете беріп жатырмын ше, достар. Қайта қайта тағы да өзімен өзі басылып кете береді мынау деген. Вообще қанды ішетін выживание болатын сияқты бүгін че то, достар. Мен сезіп тұрмын, че то сондай бір нәрсе болатын сияқты бүгінгі видеода. Так, мынаның бәрін бүйтіп алып аламыз, достар. Давайте маған, а, достар, верстагым қалып кетіпті онда. Ладно, достар, ничего, верстак жасай саламыз, қиын емес. Так, давайте каменный кирканы сразу жасап алайық, достар. Все, сразу каменный кирка и все, достар, каменный кирка жасап алдық, главный. Так, маған тамақ керек еді негізі, достар. Сразу шахта кетіп қалмай, тамақ іздеп қайту керек еді. Сырттан тамақ іздеп келемін ау деймін мен, достар. Өйткені деген қазір шахтада қарным аш, өліп қаламын мен. Қазір де өліп қалуым мүмкін, но не факт, достар. Қазір өліп қалсам. Опа, сиыр көріп тұрмын мен. Бірақ мен қазір өлетін сияқтымын. Өліп қалмашы по братски. Так, абайлап жүрейікші, достар, абайлап. Так, осылай, все, мына жақтан түсіп алдық. Бірақ мына жақтан қазір тағы секіреді, достар. Shift басып, бір нәрсе қалып Көрсек, нормально бола ма екен, достар? Опа, достар, все, мына төбедегі талға рахмет, көмектесіп қалды. Так, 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 өлдім. О, жоқ, өлмедім, достар. Ё-моё, хпымды толтыра алмай кеттім ғой мен. Мына жер бергеш, сиыр, по братски. Мен қазір өліп қаламын. Өліп қалдым, достар, все, по идее. О, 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 достар, секіріп кете бер. Надоел мынау, достар. Тағы да секіріп өліп қалдым. Так, бағанағы жер қай жерде еді? Мен, достар, қайда шықтым мен вообще? Қай жерде шықтым мен? А, мен бағана шыққан жерім екен ғой. Давайте, достар, ар жақтарға барайық. Мен деген шығыппын, бәрі кетіп қалып жатыр, достар. Қараңдаршы, мен вообще пробел басып жатқан жоқпын, өзімен өзі секіріп кете береді аспанға қарай бар ғой. Мына сол жақ надоело екен деп айтып жатырмын, тағы да секіріп жатырмын. Мына істеп тұрған тірлігін қараңдаршы, достар. Мынау вообще ыңғайсыз екен. Мына Майнкрафт негізі секіре беру жағынан ыңғайсыз екен, достар. Болмайтын нәрсеге тиіп кетсең болды, секіре береді, достар. Иә, мен пробел басып жатқан жоқпын, достар, өзімен өзі секіріп жатыр. Сенбесеңдер, қараңдар, тағы да өзімен өзі секіріп кетті. Мынау андай каждый блокқа мінетін кезде өзімен өзі секіре береді екен. Осындай екен мына Майнкрафт енді, достар. Қайтеміз? Вообще пробел басып тұрған жоқпын да мен сендерге, достар. Да, сенбесеңдер, қазір мен сендерге күшейтемін да, видео қосып көрсетемін мен қазір сендерге. Қараңдар, достар, мен деген Майнкрафтта жүрмін, достар. Қараңдар, осылайынан қазір қолымды қараңдар, пробел баспаймын, өзімен өзі секіреді. Опа, көрдіңдер ма? Өзімен өзі секіріп кетті мынау, достар, қараңдар. Так, былайынан көрсетейін. Ей, тағы да өліп қалды, достар. Вообще мына біртүрлі екен. Қазір қараңдар, тағы көрсетейін. Былайынан келе жатамын, міне, қараңдар, қолымды вообще пробелдан алып тастадым, көріп тұрсыңдар. Міне, қараңдар, пробелға тимейді қолым. Так, былайынан келе жатамыз, келе жатамыз, келе жатамыз, и все, достар, пробел бастадым, өзімен өзі секіреді. Мына мен түсінбегенім осы, достар, не үшін бұндай болды мынау? Көрдіңдер ал, достар, өзі қандай болып жатқанын. Мына жерде пробел басып сонда секіріп жатыр. Бірақ енді маған бағанағы жерге тағы барайыншы. Неше рет өлдім мен уже, достар, қараңдаршы. Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты рет өліппін, достар. Дым істемей, тупо выживание басталмай жатып алты рет өлдім, достар. Видео басталғанына 7 минут болды, мен өлгеніме уже алты рет. Тағы да қазір өлемін, достар. Мынау надоело мынау, достар. Неменеге өзімен өзі секіріп кете береді мынау деген? Вообще выживать ету мынамен қиын ғой. Қараңдаршы, бір алдыға қарай қадам бассам да, секіре береді. Мә, мен ойлаған едім, достар, оңай болатын шығар деп. Қаяқтың оңай, дым да оңай емес, достар. Так, жаймен былай, осылай асықпай жүрейікші, достар. Мен пробел басып қоймау керек, главное. Пробел вообще басып жатқан жоқпын, өзі секіріп жатыр. Бағана видеодан көрсеттім сендерге қандай болып жатқанын. Так, мына жақтан да абайлап түсеміз осылайынан. Так, әп, бәрекелді, әп, бәрекелді, достар. Тым жартысы кетіп қалды, қараңдар. Мына вообще мына че то біртүрлі екен мынау. Мен түсінбедім жалпы не болып жатқанын мына жерде, қандай физикамен. Опа, так, суға қарай барып үлгерем ба? Жоқ, достар, өліп үлгерем, өліп. Так, мына суға түсу керек маған, достар. Суға, қаяқтың суы? Армандама деді. Қай жақтан шығып жатырмын мен қайта қайта, достар? Е мое, мынау тағы да секіріп кетті. Қараңдар, вообще алысқа секіреді мына жол, достар. Уақыт өткен сайын вообще аспанға секіреді. Мен вообще выживать ете алмаймын. Болды, все, достар, ойын осы жерден тоқтады. Өйткені мен деген, қараңдар, достар, бір нечаянный прыжок, мысалы, былайынан келе жатасың да, достар, былайынан бір нечаянный прыжок, и все, достар, аспанға улетел, взлетел болады, короче. И былайынан бабах, и өлесің. Бағана мен сәл болсын жай түсіп жаттым жерге, достар, и тірі қалып жаттым. Қазір вообще не вариант, достар. Уақыт өткен сайын аспанға секіреді деп видеоның тақырыбы бекер емес, достар. Мынау деген қанымды ішіп жатыр мынау меніңше. Еркекше айтайын, пробел баспасам да, секіру деген надоел шығарады екен. Еще бір секіріп қойсам, мақұл екен, аспанға секіреді, вообще міне алмай қаласың, сосын өле бердің. Бағана заттар кетіп қой, шошып кеттім ғой, достар. Е, өзімен өзі секіріп кеткенге мынау болмады мынау. Короче, достар, мынау деген выживать ету мына жақта өте қиын екен. Осымен видеоны аяқтайтын шығармын, достар. Видео қысқа болып қалды ау деймін да сендер. Кішкене деген қатты секіріп кетті, ары қарай выживать ету мүмкін емес. Менің орнымда болғанда, өздерің де түсінер едіңдер, достар. Қараңдар, келаттым, келаттым, и все, достар, аспанға ұшып кетесің. И мынандай жерден суға түспесең, бабах етіп өлесің, достар. Короче, осымен видеоны аяқтаймын. Сендермен болған мен, Айшуақ, достар. Видеоны лайктар басып, арнамызға тіркелеміз. Давайте тез каналға 100 000 подписчик жеткізейік. Видео қызық болды ма, қызық болмады ма, комментарий жазып кетіңдер. Ал сау болыңдар, достар.